Адам жаңа шабылды бастап кеп жіберді, ортадан жақсы пас, және бұл жерде Залески мен Дарабаев кеткен болды. Дарабаев қайтадан пас алды, және Дарабаев сол қапталда бос тұрған ойыншыға, және гол! Евгению Педро екінші гол соғып отыр бүгінгі матчта. Қандай әдемі шабуылға қараңыздар. Бұл жерде офсайд бар деп айтуға келмейді. Дарабаевтың пасы өте әдемі, және мезгілімен болып тоқтатпай соғып Педро Евгению биылғы маусымдағы өзінің 5-ші голын соқты.